Нұротан халқымыздың береке бірлігінің артуына, еліміздің саяси тұрақтылығын нығайтып, экономикалық реформаларды табысты іске асыру үшін атсалысып келе жатқан бірден бір саяси ұйым. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Нұротан партиясы саяси кеңесін кеңейтілген отырысында осылай деп мәлімдеді. Партия осы жылдар ішінде әлеуметтің әлеуетін арттыру жолында тиісті шараларды атқарып келеді. Және ұйым алдағы уақытта да халыққа қалтқысыз қызмет етуді жалғастыра береді деп атап өтті президент. Нұрсұлтан Назарбаев партия алдында әлде қыруар шаруа тұрған алдағы бағыт-бағдарды айқындап берді. Күн тәртібінде 10 айдың қорытындысы пысықталып, бюро құрамына өзгеріс енгізу жоспарланған. Бүгін біз маңызды мәселелерді талқылау үшін осы кеңесті жинап отырмыз. Биыл Нұр Отан партиясының құрылғанына 18 жыл болады. Бұл адам өмірдің өлшеміндегі алғашқы кәмелеттік жас болып саналатынын білесіздер. Осы уақыт ішінде партиямыз шынығып, шыңданып, елімізде ең үлкен саяси күшке айналғаны белгілі. Құрылған күннен бастап барлық елдік істердің басы қасында болып келе жатыр. Халқымыздың береке бірлігінің артуына, еліміздің саяси тұрақтылығын нығайтып, экономикалық реформаларды табысты іске асыру үшін атсалысып келе жатқан бірден бір саяси ұйым. Халықпен тікелей жұмыс істеп, кезек күттірмей шешілуге тиіс мәселелерді үнемі назарда ұстап, нағыз елдік партия атанды. Оған өткен сайлаулардағы елдің зор сенімі айқын дәлел. Партия болашақта да елдің етіне болып халыққа қалтқыз қызмет етуді жалғастыра береді деп сенеміз. Алдымызда көп шаруалар бар. Қажетті бағдарламалардың барлығы қабылданды, өздеріңіз білесіздер. Дегенменен қазіргі жағдайда дүниенің ғылыми техникалық дамудың жаңа саласына бүкіл әлем түсіп отырған кезде біздің де алға қойған мақсаттарымыз аз емес.